қытайдың шаньси провинциясында толассыз жауған нөсер салдарынан көмір шақтасы суға толып 11 кенші жер астында қалды олардың тағдыры әзірге белгісіз қазір оқиға орнында құтқару жұмыстар жүріп жатыр негізі қытайдың таукен кен өнеркәсібі әлемдегі ең қауіпті салалардың бір болып саналады жыл сайын мұнда мыңдаған кенші көз жұмады соңғы уақытта жергілікті билік қауіпсіздік шараларын күшейтуді қолға алды